Саламатсыздар ма, окуучулар? 6-чы сынып математика китабынын 209-чу эсебин чыгарайык. Токар 45 минут уақытта 21 бөлчек дайындайды дейт. Олай болса, біріншіде токар 14 бөлчекті неше минутта дайындайды деп бізден сұраған екен. Ендеше біз пропорция құрайық. 45 минутта 21 бөлчек дайындаған болса, неше минутта 14 бөлчек дайындайды деген біз осындай пропорция құрамыз. Бұны x-ті табу үшін шаршылап көбейтемізе 21 мен x-ті көбейтем 21 x тең болады 45 пен 14-ті көбейтеміз. 45 көбейту 14. Біз бұдан x-ті табатын болсақ 45 көбейту 14, оны 21-ге бөлеміз. Тең болады 30 минут. Яғни 30 минутта 14 бөлшек дайындайды екен. Енді екіншісін шығарайық. 45 минутта токар 21 бөлшек дайындағаны, ендеше токар 1 сағатта неше бөлшек дайындайды деп бізден сұраған. 1 сағат дегеніміз 60 минут болады. 45 минутта 21 бөлшек дайындаған болса, 60 минутта неше бөлшек дайындайды. X-ті табатын болсақ, шаршылап көбейтеміз. 45 пен X-ті көбейтетін болсақ, 45 X мен мына жаққа қарай жазайын, тең болады 21-ді көбейтеміз 60-пен. 21 көбейту 60. X-ті табатын болсақ, 21 көбейту 60, оны 45-ке бөліп береміз. Тең болады 28 бөлшек. Яғни 60 минутта немесе 1 сағатта 28 бөлшек дайындайды.